Жедел хабар. Қазақстандықтар үшін жақсы жаңалық. Барша қазақстандықтар көрсін. Видеоролик сізге қызықты болса, видеоролик астындағы лайк, подписация белгілерін басып, арнамызға жазылуын ұмытпаңыз. Ал ендеше бастаймыз. 17 жасқа толған азаматтарды әскери есепке қою автоматты түрде жүргізіледі. Келесі жылдан бастап Қазақстанда 17 жасқа толған балалар автоматты түрде әскери есепке алынады деп хабарлайды Қорғаныс министрлігінің баспасөз қызметі. Жүйені алдымен сынақтан өткізіп көреді. Қолданыстағы заңға сәйкес жыл сайын 17 жасқа толатын ер азаматтарды тіркеу шаралары жүргізіледі. Сол кезде әскери қызметке жарамдылық деңгейі анықталады. Осыған байланысты денсаулық сақтау ұйымдары 1 айлық балалардан бастап 18 жасқа дейінгі балаларды тексереді. Ал жалпы практика дәрігерлері бейінде мамандардың қорытындысын және зертханалық диагностикалық зерттеулерді кере отырып 15 жас, 18 жас аралығында балалардың денсаулық жағдайына кешенді бағалау жүргізеді. Барлық мәлімет Қорғаныс министрлігі мен Денсаулық сақтау министрлігінің біріктірілген ақпараттық жүйесіне түседі. Мәт көрермен, видеоролигіміз сізге пайдалы болған болса, біздің арнамызға жазылуды ұмытпаңыз. Біздер хабарларды сіздерге біріншілерден болып жеткіземіз. Сау сәлеметте болыңыздар.